Осы еліміздегі төтенше кезге дейін біз аптасына 6-7 операция жасайтынбыз. Қазіргі кезде ол көмек жалғасып жатыр, азайған жоқ. Біз Ақмола халқына жоспарлы және жедел түрде көмектің бүкіл түрін көрсетіп жатырмыз. Ол көмек көрсету үшін біздегі ауруханада бүкіл қажет жаттардың бәрі бар. Бұл коронавирус індеті кезіндегі көрсетілетін көмектің бәрі көрсетіліп жатыр. Біздің аурухананың әкімшілігі жағынан және де облыс әкімшілігі жағынан, денсаулық сақтау департаменті жағынан еліміздің президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың көмектерімен бұл вируспен күресудегі бүкіл ресурстар қазіргі кезде жеткілікті. Науқастар көмекті уақытында алып жатыр. Ақмола облысының халқына айтарым, қазіргі кездегі елде болатқан індет кезінде ең басты нәрсе сабыр сақтап, біз бірге болуымыз керек. Және де елімізде болатқан тәртіпке бойсынуымыз керек, үйде отыруымыз керек. Негізгі жұмыс істейтін кісілерден басқасы үйде отырып тәртіпсіз сақтауымыз керек. Егер де біз тәртіпке бойсынсақ, біздің бұл індетпен күресуіміз тезірек болады.